иракта Мосул үшін шайқас жалғасып жатыр сирия демократиялық күштері қалаға тұрғындарын жиһатшылар орналасқан аудандарға жоламауға шақырып үндеу жасады ирактың Мосул қаласында үкімет әскерімен соғысып жатқан ирак және Левант лаңкестік ұйымының әрекетінен 180 мемлекеттің қызметкері қаза тапқан сондай ақ өздерінің елу адамын атып тастады бұл туралы біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі өкілі мәлімдеді оның айтуынша ланкестер өз содырларын каджали қаласын тастап кеткені үшін жазалаған сонымен қатар мосулда тағы 200 тұрғын опат болды деген ақпарат бар халықаралық күш қон ұйымы мосулда шабуыл басталғалы бері жиырма екі мыңнан астам тұрғын қаладан кетуге мәжбүр болды деп мәлімдеді олардың он мыңға жуығы балалар айта кеткен жөн он жетінші қазанда ирак әскері мен күрт жасағы ақш қарулы күштерінің қолдауымен мосулды азат ету операциясын бастаған шаһар ирак пен ливан лаңкестік тобының астанасы саналады Ланкестер мосулдан миллиондаған долларды алып қашып кетті ирактың үкімет әскері шабуылдап жатқан мосул қаласынан содырлардың 5 қолбасшысы өз адамдарына жалақы ретінде берілуі тиіс 5 миллион долларға жуық қаржыны алып қашып іс суытқан жергілікті телеарналардың хабарлауынша шамамен сирияға қарай бет алған қашқындарды қалған содырлар іздестіріп жатыр ал үкімет әскері бүгінге дейін шаһардың шығысындағы алты ауданды да азат етті қазір сарбаздар оңтүстік өңірдегі хамам алиль мекенін шабуылдауда егер үкімет жасақтары бұл жерді алса онда мосол қаласы толықтай қоршалып қарулы топтың шаһардан шығатын жолдар жабылмақ бейжің халықаралық әуежайында 500ге жуық рейс кейінге шегерілді бұған қою түтін мен бұлтты ауа райы себеп билік шаһарда дабыл қағу жүйесінің қызғылт деңгейін жариялаған бұл түтін үш күн бойы сейілмей қойғанда жарияланатын дабыл әуежай әкімшілігінің мәлімдеуінше ұшақтардың тек 43 пайызы ғана ұшты бұдан басқа елдің барлық солтүстік аумағында тас жолдар жабық бейжіңнің кейбір аудандарында түтін 200 метр биіктікке дейін аумақта тұмшалап тастаған құзырлы органда қарттар мен балалардың сыртқа бейсауат шықпауын өтініп отыр жерорта теңізінде 2200 адам құтқарылды италияның жағалау күзеті соңғы екі күннің ішінде ливияға жақын жерорта теңізінен 2200 адамды құтқарып алды теңіз сақшылары мигранттарды жағаға жеткізу үшін 16 операция жүргізген ал біріккен ұлттар ұйымының босқындар жөніндегі жоғарғы комиссиясының мәлімдеуінше биыл жыл басынан бері жерорта теңіз арқылы италияға жүз алпыс мыңға жуық босқын келген ал кәрі құрлыққа жете алмай жолда апатқа шырағандарының саны төрт мыңға жетті алматы tors бизнес орталығы ғимаратында болған өрт кезінде бір адам мерт болды бұл туралы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі сандығаш баймұхамбетова хабарлады сағат кешкі алтылар шамасында алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің 101 бір бостандық ауданындағы байзақов көшесінің екі жүз үйінде өрт шыққандығы жөнінде хабар келіп түскен қызметкерлер мен техника қажетті жерге жіберілді алғашқы өрт сөндірушілер оқиға орнына сағат 6 он бірде жеткен өрт сөндірушілер келген кезде алты қабатты бизнес орталығының ғимаратының шатыры жанып жатты бұл уақытта өрттің қосарланған ғимаратының өзге де жақтарына өршу қаупі туындаған еді өрт тұтанғанға дейін онда темір ұстасы тиісті жұмыстар жүргізілген төтенше жағдайлар саласының қызметкерлері оқиға орнына жеткенше бір мың тоғыз жүз алпыс екінші жылы туған азамат ауа жетпей иіс газынан уланып мерт болды өртті сөндіру кезінде сексен адам эвакуацияланды жалынның аумағы 1800 шаршы метр Есі қаласында зорланған жібек мусинова әлеметтік жейлер арқылы мұңын шақты осы оқиға бойынша сот отырысы өтіп жатыр әр процестен соң айыпталушылардың жақтастары келіп мені қорқытуларын қояр емес деп жібек айта кетейік бұған дейін жібек мусинованың анасы әлеуметтік желі арқылы қызын бірнеше адам зорлап кеткендігі жөнінде хабарлап халықтан араша түсуін сұраған еді қоғамның үлкен талқысына түскен қылмыстық істі облыстық ішкі істер департаменті өз бақылауына алды қылмыстық іс сотқа да жолданды күдікті ретінде ұсталған төрт азамат бірнеше бап бойынша айыпталып отыр гір көтеруден әлем чемпионатын өткізуге атсалысқан ақтөбеліктермен өткен сенбіде облыс әкімі бердібек сапарбаев кездесті үлкен спорттық шараға демеуші болған ұйымдар кәсіпорындар мен компаниялардың спорт мектептерінің басшыларына алғыс білдіріп арнайы сыйлықтар табыстады гір көтеруден әлем чемпионаты ақтөбеде 26-30 қазан аралығында өткен еді отыз елден 450 спортшы қатысты жалпы командалық есеп бойынша қазақстан құрамасы екінші орынды иемденді бірінші орынды ресей еншілеп үшінші орынды украина спортшылары қанжығаларына байлады қазақстан құрамасындағы 90 спортшының 15 бесі ақтөбелік жерлестеріміз бір алтын үш күміс бір қола медальді жеңіп алды өңіріміздің үздік әлеуметтік қызметкерлері төл мерекелерінде марапатқа ие болды Сен күні қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында әлеуметтік қорғау жүйесі қызметкерлері күні атап өтілді осы саланың үздіктерін облыс әкімі бердібек сапарбаев құттықтады облыста екі мыңға жуық әлеуметтік қызметкер бар солардың үздіктерімен осы салада 20 жылдан астам қызмет атқарғандарын өңір басшысы еңбек ардагері әлеуметтік еңбек саласының үздігі төсбелгілерімен және алғыс хаттармен марапаттады сондай ақ облыстық жүйке аурулар үй интернатында автокөлік сыйлады енді осы және өзге ақпараттар легімен толығырақ үш даблю нүкте рикатывы нүкте кезет сайтынан оқып біле